Өскеменде қаланы абаттандыру жұмыстарын қайырымдылықпен үйлестіру көзделіп отыр. Облыс орталығында 800-ге жуық қарағаш кесіліп, дайын отын мұқтаж жандарға таратылатын болды. Жергілікті биліктің бұл шешімі қылышын сүйретіп келе жатқан қытымыр қысқа тұрғындарды дайындауға негізделген. Әлеуметтік жағдай төмен отбасыларға арзан бағада көмір үлестіру дәстүрі де жалғасын табады. Қазір тиісті тізім жасалып жатыр. Еске салайық, былтыр әлеуметтік көмірмен 8000 өскемендік отбасы қамтылған болатын. Отынға жарайтын ағаштарды шыбықтары мен жапырақтарынан ажыратып, жинайтын боламыз. Қысқы отынға мұқтаж азаматтар хабарласып жатса, көмектесеміз. Меніңше, бұл керемет бастама.